Хайрлы акшамлар сізілі Айша Шулакова бұлына ве бүгінгі программамызда невбетеки мевзулар. Жедвелден тыш сыжақ. Включайте. Қыздырмаға башлаң. Қырымда вақытында невел қыздырув мевсімі башланды. Дағлық арасындан цивилизацияға. Бұ ерде чалышмақ шер ішіндегі тамир ішлерінен да мерақлы. Алуштанын яны микрорайонына алып барған yolны вақытында тапшырачақлар. Ана тілінде эм лаф етеміз, эм язамыз. Балалар 4-ші сыныфны бітіргенде ана тілінде лаф етіп башлайлар. Яда ич олмадым, оны аңлайлар. Ве бұ пек қиметлі нәтиже. Қырым татар тілінде тәсіл алма хусусиетлері ақта. Қадефе мевсімі еріне сувықның келмесі. Ава арареті қыздырув мевсіміне де тесір етті. Бұ сене Қырымда ОРТЖ башланды. Коммуналь қызметлер сувықларға азыр екенлер ма ажаба? Тәфсілатлы Жалев қамызда. Мұндан насослар вебутун котельне ішке тұшырыле. Бұ есе идария тюф пульты насосларының ішіні геже күндус мутихасыслар көзетелер. Смотрим за температурой. Сыжағыны басымыны незарет етеміз. Егер трассада бір шей олса, бұ ерде дерал көреміз. Әр саат көстергічлеріні шығарамыз. Ахметжеттеки фруктовая соқағында ерлешкен котельняда қыздырув мевсіміне яздан азырландылар. ЭПСС-ки донатмалар деніштірілді. Насос, бору, виолетлер яныланды. Бұл котельняда 4 насос бар, шымды есе бірданесі чалыша. Осы жақмен бала бақчасы мектеп хастаханелеріні темин ете. Насослардың қалғаны есе ЭПС объектлеріні қыздырув системасына қошқан сон чалышы башлайжақ. Бұл комплекс Қырым пайтақтының ең бұйық районларындан біріні сыжақнен темінлей. Муэссиседе қазақ қызметі геже күндіз чалыша. Егер бір шей олса, олар әжеле шекілде керек ерге етіп барарлар. Бетховена соғағында есе лунная соната симфониясы еріне іш техникасының сесі янғырай. Крым теплокоммунэнерго қызметінің қадимлері сыжақ ағыларының ескірген демір боруларыны яны полимер мальземесінден ясалған солярына дыныштырелер. Бору килар волокнонен қаплана. Соң есе ұстынден да пена төшеле. Үчінші қаты қорчалама япыла. Яни бойле бірчоқ қатлы көбете ола. Иншаатларда ава арареті 18 дәрежеге тұшты. Оның үшін қыздырув мевсіміні башламаға қарар алынды. Бірінші сыжақ ичтимаи жеттен әмиетлі олған объектлерге йоланылды. Доғма залында вақтында доған бала үшін ава арареті 25 дәрежеде олмалы. Егер бала вақтындан эвел дүнияға келсе, о zaman дереже 28-ге қадар көтерілмелі. Лоқсаханеде ава дәрежесі онайтлы олмалы. Чүнки яны доған балалар өзлеріні қыздырып оламайлар. Мы сейчас находимся в палате. Біз шымды палатада бұлынамыз. Бақын, борулар сыжақ. Мұна термометр 25 дәрежені көстере. Эр ел кезлевдеке Лоқсахане шерде қыздырылған объектлерінің біріншілер сырасында бұлына. Бір авта хастаханені тек гече қыздырайдылер. Шымды есе гече күндос. Эр шей анаве балалардың онайтлығы үшін япыла. Очень даже тепло. Бек сыжақ, эм балачықларға, эм аналарға яқшы. Умумен кезлевде 37 котельня бар. Меселя мына бусы сыжақнен кичік бір районыны темин ете. При плюс 5 градусов. Ава 5 дәрежеде олғанда екі котелның чалышқаны етерлі. Ершей елінің сүраты иле бағлы. Ава деңішкенінен ағырлық та деңіше. Чоқ квартиралы евлерге ве ичтимаи объектлерге сыжақ ажеле берілсін деп Қырым елбасшысы Сергей Аксенов авале етті. Включайте. Массово. Қыздырмаға башлаң. Мұна бізде Гайдара соқағында кардиологик меркез пек сувық, еркес оксыре. Ескі лес койынде бала бақчаларыны қыздырмайлар. Анда 14-16 дәрежеден көтерілмей. Пек сувық. Бүгін ақшамға қадар эпсы суалер чезілмек керек. Бұтын иштимаи объектлеріні қыздырып башлаң. Чоқысы муниципалитетлердегі евлерде де сыжақны яқын. Евелері қыздырув мевсімінің башланывы үшін тышарда ава 5 күн девамында 8 дәрежеден көтерілмемек керек еді. Мы готовы. Чоқ квартиралы евлерге сыжақ йолламаға азырмыз. Бұ іш қолай дегіл. Бұ шақси евде котел еңгіл құрула. Не олса да ішлер бірқач күн сүрежек. Қырым бойынша енді 300-ден зияде котельня чалышы башлады. Жұмхұриятының муниципалитетлері қыздырув мевсімінде 96% азыр. Яқын вақытта Қырым квартиралары да мұтлақа қыздырылачақ. Сыжақ еркеске етежек. Қыздырув мевсімнің башлануы ақында да толу малюматны Қырымның вице-везирі Светлана Маслова бережек. Оның миллет телеканалы үшін мақсус берген интервьюсы. Светлана Борисовна, здравствуйте. Здравствуйте. Отопительный сезон сейчас это тема номер 1. Уже начали подавать тепло в школы, детские сады, больницы, а также и в многоквартирные дома. На этом этапе все ли хорошо, успешно или были какие-то проблемные объекты?
У нас отапливается на сегодня, на утро, на 8 утра более 1000 многоквартирных домов. Тепло поступило в большинство учреждений образования и здравоохранения. Конечно, не обходится без локальных каких-то ситуаций. Сейчас работают оперативные службы, все подключены на круглосуточное дежурство, и все эти процессы контролируются. И в течение 3 дней, когда мы выйдем на нормативные параметры, отрегулируется давление, я думаю, что все пройдет достаточно успешно. Все ли города одинаково хорошо подготовились к старту отопительного сезона? Подготовка всеми муниципальными образованиями, как городами, так и районами, шла по-разному. Кто-то раньше начал эту работу, кто-то немножко не успевал, но тем не менее те мероприятия, которые были запланированы, особенно те регламентные мероприятия, которые в обязательном порядке должны были быть проведены, они проведены всеми муниципалитетами. Сейчас экзамен будут сдавать сам муниципальное образование, потому что им предстоит получить паспорта готовности к отопительному сезону. Буквально через несколько дней на территорию городов и районов выйдут комиссии, которые рассмотрят не только пакет документов, но и фактически выполненные работы, готовность тепловых источников и оценят, насколько муниципалитеты подготовились и будут ли им выданы паспорта. В прошлом году у нас был достаточно высокий процент готовности, и паспорта получили, за исключением нескольких муниципальных образований, практически все. И мы надеемся, что в этом году эта динамика сохранится. В первую очередь Ялта и Керчь пострадали этим летом от наводнений. Как стихия повлияла на подготовку к отопительному сезону в этих городах? Пострадали тепловые сети и пострадали котельные, их кровли, некоторое оборудование, которое там находилось. И, конечно же, буквально в первые дни приступили к ликвидации этих последствий, понимая, что это не должно негативно сказаться на отопительном периоде. Весь этот ущерб посчитан. Кстати, сейчас вот мы на совещании рассматривали о компенсации этого ущерба за счет средств федерального бюджета, и мы оперативно работы выполнили собственными силами за собственные средства. Но на следующий год по объектам коммунального хозяйства мы надеемся, что получим средства из федерального бюджета, компенсируем понесенные расходы. Поэтому в Ялте и в Керчи, несмотря на то, что были такие серьезные погодные условия, в штатном режиме подготовка прошла, и все объекты подготовлены. Какие главные сложности этого отопительного сезона? Наверное, подготовка к отопительному периоду – это всегда такой достаточно сложный процесс. Он складывается из мониторинга ситуации, сколько жалоб было на протяжении предыдущего отопительного периода. Необходимо устанавливать причины и в межотопительный период принять меры для того, чтобы ситуацию исправить. Наверное, все заметили, что сейчас даже по Симферополю какие масштабные работы ведутся и продолжаются по перекладке тепловых сетей, которые сопряжены со строительством дорог. То есть по сравнению с прошлым годом работы по замене сетевого хозяйства, они увеличены кратно. Помимо всего прочего, подготовлены котельные, приведено в нормативное состояние, к сожалению, устаревшее уже оборудование, разработаны планы мероприятий уже в преддверии следующего сезона. Конечно, ряд из этих объектов требует модернизации, но на это нужны, конечно, достаточные средства. Поэтому в рамках подготовки к отопительному периоду выполняются в первую очередь регламентные работы, а уж объекты, которые требуют реконструкции, модернизации, техперевооружения, мы заявляемся в рамках реализации программы федеральной целевой, ну и региональной программ развития. В прошлом году отопительный сезон выдался непростым, в том числе из-за дефицита воды. В этот раз таких проблем нет? В прошлом году, готовясь к отопительному периоду, действительно нагрузка была вдвое выше, потому что нам пришлось готовиться к работе наших котельных без централизованного водоснабжения. Это говорило о том, что подпитка всех тепловых сетей должна проводиться из альтернативных источников. Были расконсервированы ранее неиспользованные скважины, которые находились на территории предприятий, ресурсоснабжающих организаций. Был организован подвоз воды, были закуплены емкости и врезаны для того, чтобы иметь постоянный запас воды. В этом периоде мы водой обеспечены, но тем не менее, как резервные источники, они все находятся на местах. Надеюсь, что ими воспользоваться нам не придется.
Если в целом говорить о водообеспечении, действия властей, летние ливни на время этот вопрос закрыли. Но какие работы продолжаются для гарантированного обеспечения Крыма водой даже в засушливые годы? Тот план, который был разработан, комплексный план по обеспечению устойчивого водоснабжения Республики Крым и города Севастополя, утвержденный распоряжением правительства Российской Федерации, на который выделяются средства, который состоит из первоочередных и перспективных мероприятий, он продолжает реализовываться. В этом году продолжается бурение скважин для того, чтобы обеспечить дополнительные объемы воды и строительство водозаборов. Согласно программе, таких скважин в 2021 году должно быть пробурено 35. Ряд из них поисковые, дальше они будут эксплуатироваться. Расширяются водозаборы существующие, Чеботарский, Виленский. Сейчас уже 22 скважины Росгеология завершила бурение, и наша вода Крыма приступит к их обвязке для того, чтобы построить водоводы и подать воду в сеть. Согласно данному плану, дополнительный объем он должен составить почти 60 тысяч кубических метров в сутки. Мы продолжаем экономить воду в наших поверхностных источниках, то есть максимально ведем заборы с подземных вновь запущенных скважин, существующих скважин. Ну, сейчас уже немножко снижается потребление, с учетом того, что летний период завершен. Я думаю, что все мероприятия, которые реализованы для устойчивого водоснабжения, они успешно будут выполнены. А на перспективу, ну, как все знают, наверное, планируются строительно-опреснительные установки в городе Ялта. Предварительные работы проектировщикам ведутся, предложения будут сделаны. Это гарантированный источник на 20 тысяч кубических метров, и работать он будет только в том случае, когда засушливый период не позволит поднимать воду с имеющихся водозаборов, либо подземных источников, а так он будет как резервный находиться на территории и являться гарантированным поставщиком. Светлана Борисовна, спасибо за интервью. Спасибо вам. Бу елы Кырым yollarının тамиры, құруcılığı ve abadanlaştırılmasına 22 milyar rubli ayrıldı. Yani yol kaplamı Ekim mikrorayonunda peyda olacak. Bu Akmeşit ve Aluştada. Tamir edilecek ve kurulacak yollar sırasına endi 25 yol kirsetildi. Onlardan 19'ını yılının sonuna tolusının bitirmek gerekler. 700 metrlik maniyalar yolagı. Kurucular aşıqmayıp, Aluştada yerleşken mesken massivine yol teşeyler. Dağlıq yeri işke kederete. Onun için 7 metr yüksekliği olgan divarını kurmak gerek ola ve 50'den ziyade svayalar yerleştirile. İşler yerli relyefinin hususiyetlerini nazarga alıp geçirile. Birkaç ay içinde yapkan iş bir yılga uzatıldı. На сегодняшний день идет актив. Бүгінгі күнде yol kaplamasının туп katı төшелі. Октябрьде епсі beton işleri yekünlenecek. Noyabr ayında ise yerde asfaltның son katı koyulacak. Dekabrde obyekt işke düşürülecek. Mında sade yol değil, 700 metrini kurmak gerek. Bu yerde çalışmak şehir içindeki tamir işlerinin daha meraklı. Bu yerde 55 işçi ve 15 tane kuruculuk teknikası çalışa. Kaldırımlar koyula. Yakında asfaltның tüp katını koyup başlayacaklar. Şimdi bu yerge getirgen yolun kuruculuğu alıp barıla. Onun uzunluğu 700 metr. Yani yolun esas hususiyetlerinden biri mına böyle betondan yasalgan tiremelerdir. Kaldırımlar, parkovkalar, karanlık batkan son yolunu 34 svetodiod fener yarıklatacak. Как только достроим Aluştada bu yolunu kurup bitirgen son derhal göstergeçlerini yerine getirgen olamız. Bizde Ahmedcit'te bir obyekt da kurula. O bizde 2 yıllık. Sakinler acayip yolunu görecekler. O 700 metr olganına bakmadan pek kıyın edi. Biz onu aman bir yıldan beri kuramız. Episi muzbet denişmeler mesken ve onaytlı şehir içi adlı milli leyha çerçevesinde alıp barıla. Hazırlığı 70%. Umumi fiyatı 180 milyon ruble. Plan boyunca yol dekabr ayında işke düşürülecek. Aluştadan 40 kilometr uzaklıkta ise Koç Ögünde Avangard denişi. Stadionun tamirattan evvel olgan görünüşü tek fotolarda kaldı. Mında balaban işler geçirdiler. Odalarının tamiratı bitti. VIP zona, tibbiyet noktası, rahatlık odası, aşhane ve diğer zemanevi inşaatlar 40 kvadrat metr yerde yerleşkendir.
На сегодняшний день у нас... Бүгінгі күнде біз бинаны 100% бітірдік. Эм ички одаларында безетуф ишлері екінленді. Mühendislik ағлары чекілді. Әр шей тамир етілді. Шымды мында 128 адам çalışа. Оларда дорты ИТРлер ве 4 тане техника. Тамир ишлеріне 1 миллиард 300 миллион рубле айырылған еді. Бина çalışып башлаганын мында ярышларны ел бойы кечірмеге мүмкін олacak. Еңгіл атлетика, куреш, гимнастика. Епісі олып жедвелде 14 спорт чешіті бар. Бұ чоқ севиелік трибуналар 4000 мұхлисны сығдыра біле. Мында спорт авескерларына командалары артындан бақмаға онайтлы олacak. Бұ исе стадионның меркезі, ақиқи оты олған мейдан. Яқында мында энді футбол ведигер ярышлар кечежек. Бинанын түбінде ерлешкен дренаж, оны әр мевсімлік әте. 35 метрлік ышық теремелері исе спортнен кеч ақшамға же оғрашмаға чәре біле. Онайтлы отырма ерлері олған трибуналар аман-аман азыр. Енді қорқулықны қояжақлар. Они будут стоять за... Олар скемлелер артында тұрacak. Я олар не үшін керек? Бір адам дигеріне кедер етмемесі үшін керек. Мындаки ишлер 2019 сенесінің декабрь айында башлаған еді. Помещение очень... Бина азыр, пек яқшы япылған. Енді глиринг алып барыла. Оның үшін айның соңына қадар бинаны бітіріп чықмаға планлаштырыла. Анда әр шей азыр олacak. Лейха бойынша азырланған мебель қойылacak. Абаданлаштырма бойынша балабан ишлер япылды. Абаданлаштырма бойынша балабан ишлер япылды. Яни диварлар тікленді, асфальт төшелді. Реконструкция ишлері демография адлы милли лейха черчевесінде алып барыла. Авангардта кечірілген ишлерні бұл елінің сонына қадар бітірмеге планлаштыралар. Янартылған стадион Жұмхуриетінің ең земаневи мейданы олacak. Мераметлік білге ашламақ, жанс жағыны дарқатмақ, бұ истидаттыр. Оча олымақ исе ғұрурдыр. Бүгінгі күнде Қырымда бұ зенатта 60 бинден зияде мутихасыз çalışа. Кейфиетли тасиличун Жұмхуриетімізде кереклі шарайтлер яратылған. Мектеплер земаневи техниканен донатылған. Чешіт федераль программалар ярдымынен яны лейхалар ачыла. Бұнен бір сырада туған тілді тасилді инкишаф еті. Бұ дүнияның инчесідір, сенің азиз туған илен. Сен олмасан, мен де йоқым, бин яшайық ана тілім. Бұ сатырлар ана тілімізге олған севгі ақындадыр. О несілден несілге ана сүтінен кече. Айледе біз эсас білгілеріні аламыз, мектепте есе оны арттырып, чоқ елларға пекетеміз. Ахмежетті Алиме Абдынанова адына 44-ші мектепте Қырымның тамыр халқына айт тілінің огренілмесіне епсі шарайтлер бардыр. Бұ сене рекорд еді да не бірінші сынып açылды. Олардан учу билингваль. Анда дерслер эм қырым татар, эм рус тілерінде алып барыла. Айтмыз маға бақайым, шишки қырым татарча насыл? Яным. Карпасина, гузель. Бойле оқып эснасыны тек башлангыч сыныфларда куланалар. Ана тіліні білгенлерге бұ сөзлер хазинесіні зенгінлештірме фырсатыдыр, қалғанлар үшін есе сербест лаф етмеге ве атты ана тілінде түшінмеге башламаға имкандыр. Балалар 4-ші сыныфны бітіргенде ана тілінде лаф етіп башлайлар. Яда ич олмадым, оны аңлайлар ве бұ пек қиметлі нәтиже. Қырым татар тілі ве әдебияты эсас дерс оларақ эпсі сыныфларда огретіле. Аптада 4 дерс кечіріле, ен мерақлысы шундаки. Қырым татар тіліні огренмеге істегенлерінің арасында башқа милет темсилчилері де аз дегіл. Біз Қырым татар тіліні ана тілі кібі сайлағанымыз үшін бұл қадар саат шықты. Ана тілі бізде қошма яда факультатив шекілде берілмей, о эсас фен ве о аттестатқа кірсетіле. Бұ есе Кезлевді Исмаилбей қасабасындаки 18-ші мектеп. Мында да Қырым татар тілі эсас фен оларақ берілі. Мөссе келечек сененің декабрь айында 20 йылығыны қайдетежек. Балалар, бүгін кидерсіні мен алып баражам. Бүгін математика учасының еріне 7-ші сынып талебесі. Дерсінің мевзусы сайыны арттырмақ үшін меселелеріні чезмек. Талебелер қадими илімінің эсасыны ана тілінде өгренелер. Асылында ана тілінде 10-ші сыныпқа қадар эпсі фенлер алып барыла. Өзидаре күніні эм очалар, эм талебелер сабырсызлықнен бекледі. Очалар ақықы шекілді ратлана білелер, чүнки бұйық сынып талебелері дерслеріні өзлері кечіре. Мен тарафтан бақам балаларға башқа түбе олар ачылалар маға. Озым дерсін алып барғанда мен çok şeylerini көрмеймін. Эльвира Ибрагимованың 34 йыллық стажы бар. О 20 йылны бұ мектепке бағышлады. Мында ачылғанындан берле çalışа. Башлангыч сынып очасы дерсіні эм рус, эм қырым татар тілінде анлата. Тіл олса, милет ола. Шул үшін мен айтамын, әбетте балалар өз тіліні білмек керектер. Қайда білечектер олар? Мектепте, ожалармен
берабер өтенселер, тіліміз яшар. Февзи Якубов адына Кырым Муэндислик педагогика университеті Кырым татар тілі ве әдебияты бойынша мутихасысларны азырлаган ер. Айнымында ана тілі яхшы білген ожаларны азырлайлар. Йылда элі филолог мезун ола. Бузинатыны сеçтім, чүнки мен балаларны sevем, оларның çalışmaға ve халқымызға қызмет етмек. Бу али оқуф юртунда Кырым татар тілі бірінші курстан эпсі факультетлерді огреніле. Рахмет olsun Canna Fevzi Yakubu için kararı ile эпсі yönelişlerde Kırım tatar tili öğrenili. Yani iktisat fakülteti olsun ya da mühendislik, injineriya ya da pedagogika ve psikologiya fakülteti olsa olsun. Yani bizge kirgen talebe şu üç devlet tilini öğrenir, şu cümleden Kırım tatar tilinde öğrenir. Bu raflar üstünde El Yazma Kitap adlı ilmi araştırma merkezinin hadimleri ve studentleri çok yıllar toplagan işlerinin neticeleri tura. Mında Cenk'ten evvelki kitaplarının Arap urfatından Kiril ariflerine yapılgan transliteratsiyası da var. Kırım mecmuası, ileri jurnalları, gazeteler, tercümanlar, bütün bunlar bugün pek çok öğrenilmegen gibi sayılar ve atıda Arap elbesi olgan için onun uğraşanlar pek az olan. Филология килемлер намзеті Кырым татар әдебияты ве журналистика кафедрасының уйкен ожасы Тайыр Керимов 20 йылыны Кырым татарларының Cenk'ten evvelki әдебиятына бағышлағандыр. О онларча мақали антология ве монографияларының муэлифі, өзіні халқының әдебиятына бағышлағандыр. Бу ішлерінің чоқысы оның ярарлығы. Bununla beraberlikte mesela 20 yıldan beri bizde folklor diyalektolojik praktikalarımız var, ameliyatlarımız var. Bu ameliyatlarda toplanan materyaller bugün bile Kırım Tatarca doğru laf etmeye, Kırım Tatarca doğru telaffuz etmeye talebelerimize öğretilir. Kırım Tatar tili UNESCO tarafından tehlike altında bulungan tiller cetveline kirsetilgendir. Ana vatanımızga kaytuv ise onun inkişafına yaxşı zemin olgandır. 7 yıl evvelsi ise Kırım Rusiyaga koşulgan son tamır halkının tili devlet statusunu aldı. O günden berli tilinin saklanıp kalması ve inkişafı devlet tarafından kefil olungandır. Бүгінге bu malumatның епседі, өзіңізге ve yakınlarınızga dikkatli olunuz. Sağlıqnen қалыңыз.